Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер, менің аты жөнім Қазбекова Айгүл Балтабайқызы, Талдықорған қаласы физика-математикалық бағыттағы Назарбаев зияткерлік мектебінің бастауыш сынып мұғалімі. Бүгін сіздермен бірінші сыныпта ғылымға кіріспе пәні бойынша жер мен ғарыш бөліміндегі жер ғаламшары қандай тақырыбы аясында жүргізілген қалыптастырушы бағалау жайлы өзімнің ойыммен жүргізілген жұмыстарыммен бөлісіп отырғаныма қуаныштымын. Қалыптастырушы бағалау жұмыстарының түрлері теориялық түрде мұғалімге арналған әдістемелік нұсқаулықта ғылымға кіріспе пәні бойынша ұсынылған. Бүгін сіздерге практикалық тұрғыда қалыптастырушы бағалау түрлері және оған құрылған тапсырма түрлері қалай ұйымдастырылып, іске асырылып жатқанын ұсынбақпын. Семинар барысында ескерткім келетіні, тиімді білім беру мен оқытуда оқушылардың оқу прогресін және оқу мақсатын қаншалықты түсінгендігін оқу үрдісі барысында жиі қадағалап отыру керек. Қалыптастырушы бағалау оқытудың бөлінбейтін бөлігі деп қарауымыз керек. Қалыптастырушы бағалау мұғалім мен оқушының арасындағы үздіксіз кері байланысты қажет етеді. Ешқандай бұл жерде бал немесе баға қойылмайды. Қалыптастырушы бағалау кезінде оқушының қателесуге де және оны дер кезінде мұғалімнің көмегімен түзетуге де құқы бар. Бағалау бойынша ұсынылған нормативті құжаттарда да оқу мен оқыту тиімді болу үшін оқушылардың прогресін жиі қадағалап отыру керек делінген. Ол жерде де түсінікті айтылған, яғни ол бал мен бағаны қажет етпейді, ол ешқандай бағаланбайды, оған ешқандай да баға қойылмайды. Тек қана осы тұста баланың қандай кемшілік тұстары жүріп жататын болса, сол кемшілікті дер кезінде ұзаққа созбай қателесін түзеу. Қалыптастырушы бағалау кезінде баланың қателесуге де құқы бар. Осы тұста балаға қиындық туған сәттерді анықтап, және оған қарсы көрсететіндей жағдай көрсетуіміз керек, яғни дер кезінде балаға көмектесуіміз керек. Қалыптастырушы бағалау үрдісі стандартталмаған болу керек. Олай болатын болса, әр мұғалім қалыптастырушы бағалау кезінде осы оқу мақсатын тексеру аясында тақырыпқа байланысты өз шеберлігін, өз шығармашылығын қолдануға да болады. Қалыптастырушы бағалау сапалы өту үшін мұғалім жоспарлау барысында бірінші кезекте бағдарламамен таныс болу керек. Оның оқу жоспарымен және барлық оқу мақсаттарымен таныс болу керек. Қалыптастырушы бағалау оқу жетістіктерінің жақсаруына өз ықпалын тигізеді. Осы қалыптастырушы бағалауды жүргізу арқылы оқушылардың оқу мақсаттарына қол жеткізгендігін және оның талпынысын бақылауға болады. Оқу мақсаты аясында бағдарламаға сай бағалау критерийларын құру керек. Тапсырмаларды құруда деңгейлік тапсырма түрлеріне де баса назар аударған дұрыс. Тапсырманы да өз оқушыларының оқу деңгейіне лайықты етіп алады. Әр тапсырмаға дескриптор құрылады. Ол түсінікті және анық, нақты болу керек. Оқыту мен оқу процесінде мұғалімдер мен оқушылар пән бойынша бағдарламада көрсетілген барлық оқу мақсаттарын қамту керек. Орта мерзімді жоспарда оқу мақсаттарына жету үшін ұсынылған оқу әрекеттерін көруге болады. Бұл әрекеттер оқушыларды ішкі және сыртқы жиынтық бағалауға бірден бір көмекші құрал болып табылмақ. Енді бағдарламаға назар аударатын болсақ, онда әр бөлім бойынша қандай мақсаттарды тексеру керектігі ұсынылған. Бүгінгі өткізіп отырған ғылымға кіріспе пәнінде
осы сабақта оқушылар қандай дағдыларды қалыптастырады? Ол білу, түсіну, қолдану, сыни ойлау, зерттеушілік және шығармашылық дағдыларын қалыптастыруды және олармен жұмыс жүргізуді қажет етеді. Бүгін сіздердің көретіндеріңіз осы ғылымға кіріспе пәні бойынша жер мен ғарыш, үлкен ғарыш деген 4-ші бөлім, соның ішінде тақырыбымыз жер ғаламшары қандай. Ал енді оқу мақсаты осы жердің пішінін моделі негізінде анықтау. Бұл дегеніміз жердің кішірейтілген моделі глобус арқылы жер ғаламшар жайлы білімімізді қалыптастырушы бағалау. Бұл оқу мақсаты бойынша түрлі қалыптастырушы бағалау түрлері мен тапсырма түрлері қалай ұйымдастырылғанын сіздерге ұсынғым келіп отыр. Жалпы оқушылар бұл бөлімде немен танысып жатыр, жалпы немен танысты. Олар қандай елде тұрып жатқанын, Қазақстанды глобустан таба білу, көршілес елдерді анықтап, оларды глобустан көрсете білу, глобуспен жұмысқа сүйене отырып, жердің пішінін анықтау, өзге таныс мемлекеттермен салыстырмалы түрде Қазақстанның көлемі жайлы білу, глобуста мұхиттарды, шөлдер мен тауларды атай алу, яғни құрлық пен суды ажырата білу. Бұл жердегі бағалау критерийлері моделі негізінде жердің пішінін сипаттайды, яғни глобус арқылы жердің пішінін сипаттау, глобустан Қазақстанды табу, жер ғаламшарында өмір сүретінімізді білу, жердің формасы шар тәрізді, глобус жердің моделі екенін білу. Осы қалыптастырушы бағалау үшін әр түрлі тапсырмалар алуға болады. Бағалау түрлерінде түрлері де әр түрлі. Ол өздік бағалау, өзара бағалау, жұптық бағалау, немесе жұпты бағалау, топты бағалау және мұғалімнің бағалауы. Олай болатын болса, біз ақырын осы тапсырма түріне көшейік. Бірінші тапсырмада мен оқушылармен жеке жұмыс жасауды жөн көрдім. Яғни оқушылармен жеке диалог арқылы қалыптастырушы бағалау. Мұнда әр оқушы жердің кішірейтілген моделі арқылы жер ғаламшарының қандай екенін жеткізді. Яғни әр оқушының алдына глобус ұсынылды. Сол глобус арқылы жерде нелер орналасқан, жалпы жер қандай, міне осы жайлы өзінің жер жайлы өткен білімін ортаға салды. Оқушының қаншалықты түсінгені жайлы толық ақпарат алу үшін мұғалім сонымен қатар демеушілік қосымша сұрақтар қойып отырды. Қазір сол жұмыстың түрін өздеріңізге ұсынбақпын. Бұл глобус жер шарының кішірейтілген моделі. Глобуста көп, сары, ашық, қоңыр, жасыл түстері бар. Көп түстер кездеседі. Түстер кездеседі. Көп түс суды, мұхиттарды, теңіздерді білдіреді. Жасыл түс бұл құрлықтарды білдіреді. Қана жасыл ма? Жасыл, сары, қоңыр түсті түстер құрлықты белгілейді. Жер жалпы глобуста қандай түс көп кездеседі? Жалпы глобуста көп түсті ең көп кездеседі. Өткені қазір жер шарын көп түсін су алып жатыр. Қанша мұхит бар жер шарында? Жер шарында 4 мұхит бар. Атлант мұхиты, солтүстік мұзды мұхит, Үнді мұхиты, тынық мұхиты бар. Құрлық ше? 6 құрлық бар. Жер шары тоғыншы орындалады. Жоқ, олай деп айтпа. Ой.
қашқан кезде шар емес ол. Осы алты құрлықтың ішіндегі, енді Қазақстаннан бастап, алты құрлықтың ішінде Қазақстан. Алты құрлықтың ішінде Қазақстан. Көрсете ғой. Қазақстан. Қазақстан. Алтыншы. Евразия кіндігінде? Евразия кіндігінде орналасады. Орналасқан. Орналасқан. Көрсете ғой Қазақстанда. Ал, не айтасың Қазақстан жерге? Қазақстан, Қазақстанның көршілері неше мемлекетпен шектеседі Қазақстан? Қазақстан 6 5 мемлекет. 5 мемлекетпен шектеседі. Қытай, Ресей, Қырғызстан, Түркменстан, Өзбекстан. Өзбекстанмен шектеседі. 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 Мынау жерді күшірейтілген моделі. Оның аты глобус. Жерді ол глобуста көк түсті, жасыл түсті, қоңыр түсті және сары түсті түстерді кездестіруге болады. Көк түсті ол өзендерді, көлдерді, суларды білдіреді. Басқа қалған түстер ол құрлықтар деп атайды. Қоңыр түсті бізде таулар, сары түстер олар жасық жерде, жасыл түстер олар шалғындылар, далалар. Біздің жеріміз Евразияның кіндігінде орналасқан. Жақсы, сен оны айтпас бұрын бірінші қанша мұхит бар, соны айтып өтші жалғында көп түсті жаңа кезде мұхиттар білер білмейтін, иә? Бізде төрт мұхит бар. Жер бетінде, иә? Жер бетінде. Олардың аттары тынық мұхиты. Сосын Атлант мұхиты. Және қайда енді мұхиты? Тауғала ғой. Міне енді мұхиты. Ал мына үстінде солтүстік мұзды мұхиты бар. Тамаша, төрт мұхитта бар. Ал енді біздің еліміз қай жерде орналасқан Қазақстан? Біздің еліміз Евразияның ортасын. Ортасында не айтамыз? Күн? Күндігінде. Сонда жер шарында қанша құрлық бар? Алты құрлық. Алты құрлық бар. Ал Қазақстан қай жерде орналасқан деді? Қазақстан. Қай құрлықта орналасқан? Қазақстан. Евразия құрлығында орналасқан. Жақсы, осы глобусқа қарап отырып Қазақстан жайлы не айтасың? Қазақстан 9-шы орын алған. Неден 9-шы орын алған? Жердің көлемі жағында. Жақсы, маған не айтасың? Шекаралас көршілес мемлекеттер жоқ қой? Иә. Иә. Шекараласқан көршілестері ең біріншісі Ресей, Қытай, Қырғызстан, Өзбекстан, Түркменстан. Тамаша, жақсы, рахмет. Бұл мемлекеттермен қалай өмір сүруде? Топтасып, достасып. Тату деген бір сөйлемде, жақсы, рахмет. Облыс жер күшірейтілген моделі. Глобуста көк, жасы, сары түстер кездеседі. Көбінесе қандай түсті көресіз глобустан? Глобуста көбінесе көк солай көк түсті көресің. Өйткені
Көк түс дегеніміз не? Көк түс дегеніміз осу, мұхиттар, өзендер, теңіздер. Олай болса, жер шарына көбі не алып жатыр екен? Су алып жатыр. Жақсы. Қанша мұхит бар жер шарында? Жер шарында 4 мұхит бар. Ол Атлант мұхиты, Үнді мұхиты, Солтүстік мұзды мұхиты, Тынық мұхиты. Қазақстан. Жайын не айтасын? Қандай түспен беріледі? Құрық, сары, жасыл, қоңыр түспен белгіленеді. Қанша құрлық бар жер шарында? Жер шарында 6 құрлық бар. Қазақстан жайын не айтасын? Қазақстан Евразия кіндігінде орналасқан. Қазақстан 5 мемлекетпен шектеседі. Ол Ресей, Қытай, Ресей, Түркіменстан, Өзбекстан, Қырғызстан. Тағы не айтасын? Ол мемлекеттермен қалай өмір сүруде? Ол мемлекеттермен тату-тату өмір сүреді. Достық қарым қатынасы? Бір-бірін сыйлайды. Жақсы, рахмет. Бұл глобус. Глобус жерді кішірейтілген модель. Глобуста көк, қоңыр, жасыл, сары түстерді кездестіруіміз кездестіреміз. Көк түсті бұл су. Бұл суға не жатыр? Суға мұхиттар, өзендер, көлдер, теңіздер. Жер шарында 4 мұхит бар. Бұл солтүстік мұзды мұхиты, Атлант мұхиты. Үнді мұхиты және Тынық мұхиты. Тағы да 6 құрлық бар. Құрлыққа тастап қаламыз. Жалпы жер шарында қандай түс көп кездеседі? Көк. Неге? Өйткені бұл су. Ол қалай болады? Жер шарында? Жер шарында көп жерде су алып жатыр. Жақсы. Қанша құрлық бар дедің? 6. Жақсы. Ал Қазақстанда қай болады? Қазақстан қайда орналасқан? Қазақстан Евразияның кіндігінде орналасқан мәні. Евразия деген? Евразия бұл мемлекет құрлық. Қанша құрлық бар дедің? 6. Жақсы, Қазақстан жерін не дейсің? Қазақстанмен көршілес мемлекет бұл Ресей, Қытай, Өзбекстан, Қырғызстан және Түркіменстан. Біз мемлекетпен шектеседі, иә? Иә. Олай не айтасың? Біз қазақтар болса, біз бәріміз бірге доспыз. Тату-тәтті өмір сүреміз. Жақсы, рахмет. Келесі тапсырманың кезегі ол тест жұмысы. Яғни бұл жердегі тапсырма ашық түрдегі жауапты қажет ететін тест. Тапсырманы біз дұрыс жауапты тап деп алдық. Бұнда барлық оқушылар өздерінің осы өтіп жатқан тақырып бойынша қаншалықты
білімдерінің барлығын, қай жерде қандай балаға көмек керектігін білу мақсатында біз ұсындық. Яғни бұл жұмыста әр баланың жұмысы тексеріліп, дер кезінде тура сол кезде кері байланыс жасалып, қатемен жұмыс жүргізу жоспарланды. Бала өз қатесін өзі таба білді. Сіздердің алдыларыңызда шағын тапсырма жатыр. Қазір сол тапсырманың жоғарғы бөлігіне аты жөндеріңізді жазып, дұрыс жауабын беріңіздер. Бастайық жұмысымызды. Аты жөндеріңізді жазыңыздар. Глобус дегеніміз не? Жер шарының кішірейтілген моделі. Яғни жердің кішірейтілген моделі. Қатеңді таптың ба? Бізе. Қақса? Сұлтан сұлы көрек. Жақса, неше қырық бар? Төрт қырық бар екен. Ал енді қарап, жер шарында қанша мұхит бар? Мұхит. Қанеге ойланам, жер шарында әрі-әрі неше мұхит бар? Қазақстан қанша мемлекетпен шекаралас? Жақсы. Әлемдегі жер көлемі? 9-шы орналады. Қатеңді түсіп бір қанеге түсіп кеттік. Ғаламшарында неше құрлық бар? Алты. Алты күнге сіз бойадыңыз? Жақсы, алты құрлық. Енді глобус дегеніміз не маған айтшы? Глобус ол жерде. Жердің? Жердің. Маған қарап едің. Жердің? Жердің кесімінің. Келген? Қатерлі тап. Неге соның глобусы? Жердің. Әртін оқымайсыз бар? Ғаламшар, ар 5 мемлекеттен шектесек, әлемде жер көлемі жағынан 9 шоғы. Тамаша. Айзерін тексеріп, әзер. Жақсы. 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 Қатеңді түзеген кезі неге 9 мүмкін деп жазылды? 5 мемлекеттен шектесек алас. Жер көлемі жағынан 9 шоғы. Өте жақсы. Тамаша. Айзере саған келген бектерісін қоймауы, саған дұрыс орындадыңыз. Жақсы, енді Жанеркені көрек. Ақтыдыр сізді бір бөлігі деген, сосын Жанеркені жанына барамыз. Ал. Кішірейтілген моделі дұрыс. Алтын құрлық бар екен. Төртін бөлік бар екен тамаша. Бес мемлекетті шектеседі. Тоғызыншы орында е, әлемді ең қарап. Бір кішкене ескертін келеді. Мұны дұрыс жауапты түрт берші сен бір құршақ бар. Көрінді? Мен алты құрлық
болса, мінекей осылай қоршап шықсаң, дұрыс орындалады. Өте жақсы тамаша. Әрмен қарайды. Тамаша. Ал енді жер тамашарында неше құрық бар? Мұғалім, өтті өткен сабақтарда жер тамашарында қанша құрық бар? Алты қатым көт сүйе ойын. Қанша мемлекетпен шектесе деген? Бес мемлекетпен. Жақсы, жер көлемі жағынан әлем бойынша 9-ші орында. Жақсы, енді жаттап ал. Жақсы ма? Жер ғалам шарында алты құрлық бар. Ал, және де оқшы бірінші сұраққан деп болды? Құрлықсыз деген жер ғалам шарынан кішірейтілген моделі. Моделі жақсы, әрғарай. Жер ғаламшарында неше құрлық бар. Жер ғаламшарында алты құрлық бар. Жақсы. Жер шарында неше мұхит бар. Жер шарында төрт мұхит бар. Қазақстан қанша мемлекетпен шекаралас? Қазақстан 5 мемлекетпен шекаралас. Қазақстан мемлекетті әлемде жер көлемі бойынша 5-ші орында тұр, 9-ші орында тұр. Тамаша, өте жақсы болады, өте жақсы, керемет. Айнұр, сіздің жұмысыңызды көрдіңіз. Жақсы, жақсы мен тексеріп өтейін, глобус дегенімізді дұрыс орындады. Ал енді жер ғалам шарында неше құрлық бар? Төрт. Қанеке өлі төрт мұхит бар? Қанша құрлық бар? Алты. Қарпенді бізде алты құрлық бар, е? Қанаша? Жер шарында неше мұхит бар? Төрт мұхит бар. Қазақстан қанша мемлекеттен шекаралас? Бес мемлекеттен. Қанаша? Қазақстан мемлекетте әлемде жер көлемі бойынша нешінші орында тұр? 9-ші орында. Жақсы, сенде қандай қателікті? Құрлық. Неше құрлық бар? Ал енді жаттаның ба неше құрлық бар екен? Алты. Алты құрлық бар, тамаша. Өте жақсы. Жақсы, аяғы басын барып көрейік. Аяғы. Жақсы, неше құрлық бар? Алты құрлық. Өте құрлық бар. Кесілің мемлекетпен шекаралас, жер көлемі жағынан 5-ші орында. Тамаша, жақсы, өте жақсы.